Адамдарға жамандық жасап қоюдан ұзақ бол. Расында бұл сен үшін бір садақа. Ер басында бақыт бесеу, астыңдағы атың жүрдек болса, жалғанның пырағы. Алғаның жақсы болса, үйің мен қонағыңның тұрағы. Балаң жақсы болса, екі көздің шамшырағы. Әкең асқар тау, шешең аққан бұлақ, міне, 5 бақыт осы. Жуас жігіт әйел таппайды, әйел оны табады. Әйел көркем шығарма, арудың үстіндегі киімі, сол шығарманың алғы сөзі. Адам қателік жіберуі мүмкін. Қателікті мойындау оны сүйкімді етеді. Егер адам қателікті түзесе, бұл оны 2 есе сүйкімді етеді. Нәпсі құмарлықпен болған күнәнің кешірілуіне үміт бар, бірақ тәкаппарлықпен болған күнәнің кешірілуіне жоқ. Оның себебі іблістің күнәсі тәкаппарлықтан болатын. Ал адам атаның күнәсінің негізі құмарлықтан еді. Дүние дегеніміз көнетоз киім. Бір патша келіп жыртығын жамап кетеді. Бір патша келіп толайым тонап кетеді. Өмір бізді мінсіз болуымызды қаламайды. Өзін мінсіз деп санайтындардың орны музейде. Кейде адам деп жүргенің адамға ұқсас жәндік болып шығады. Жақсы және жұмсақ сөзбен басталған сөйлем ешқашан жүрек жаралайтын сөзбен аяқталмайды. Есті адамға бір мен де жетіп артады. Оны да сыртқа шығармаған жөн. Бір менді қайталасаң, мен болып шыға келесің. Ал мен адамда ақылдан гөрі айқай басым. Айқай жүрген жерде ақыл қашады деген сөз осыдан шыққан. Адамдар жақсылықты басқара алмаған және оны тиісті дәрежеде пайдалана алмаған жағдайда, ондай жақсылықтан жамандық туындайды. Шеше деген қадірлі сөзді қалайша ең жаман балағат сөзге айналдырдық. Өзіңнің анаңды сыйласаң, өзгенің анасына тіл тигізбе. Адамдар ағаштан ғибрат алуы керек. Не үстінде тойып ұшып жүрген құстардың, не көлеңкелерінде жатқан адамдардың, не болмаса берген жемістерінің есебін сұрап міндетсінбейді. 3 нәрсеге 3 нәрсемен жетуге болмайды. Байлыққа арманмен, жастық шаққа боянумен, мықты денсаулыққа дәрі-дәрмекпен. Бұл ғұмыр қызық дейсің дара кімге, ақ таңнан асығады ара гүлге. Айуанның ұясын жыртқыш, адамның ұясын азғын бұзады. Баланың мал табары болады, мал шашары болады. Сүрініп қалсам сынға сәл, досымнан артық сырласар. Жүрегі жұмсақ мен үшін, анамның орнын кім басар? Не пайда, күш жоқ болса нарлығыңнан, пайда жоқ кең болмасаң тарлығыңнан. Көрінбеген нәрсені аламын деп, айырылма қолыңдағы барлығыңнан. Оқымайтын адамның, оқи алмайтын адамнан еш артықшылығы жоқ. Көркем сөз жанның сәулесі. Әйел ердің қабырғасынан жаратылды. Тапталмасын деп табанынан жаратылған жоқ. Бас болмасын деп басынан жаратылған жоқ. Тең болсын деп кеудеден жаратылды. Қорғалсын деп қолтық тұсынан жаратылды. Сүюге лайық болсын деп жүрек тұсынан жаратылды. Дос емес, дос сыртынан жамандаған.
Аштық үрейлі нәрсе, соқыр немесе керең болу жаман, бірақ жалғыздық одан да ауыр. Балаға қызық керек, ал ата-анаға тыныштық керек. Міне, бала мен ата-ана арасындағы қақтығыстың басты себебі. Үлкендерде міне жоқ таңданарлық. Олардың қылған ісі ұрлық қарлық, арам ойды ақыл деп ардан күсіп, түбінде тартқызбай ма ол бір зарлық. Бұл елде түк ақыл жоқ жарасарлық. Рахым қып бір-біріне қарасарлық, өз абайын өздері ұнатпайды, шын надан осылар ғой біз қашарлық.